Шығыс Қазақстан облысында еліміздің ежелгі дәстүрі қымыз мұрындық қайта жанданып келеді. Жылдан жылға ұлттық сусынымызды ұлықтап, қымыз тойын атап өтіп жатқан ауылдар саны артып келеді. Таяуда қымыз мұрындық мерекесін Үржар ауданындағы Мақанша ауылы атап өтті. Әріптесім Зәңмелейді. Қымыз мұрындық ата-бабамыздан бүгінгі жеткен қазақтың ежелгі салт-дәстүріне арналған бір той. Құлындар қарағұлақтанып, көкке тойып, топырақ қызып, тобылғы бүрлеген соң жасалады. Ел жайлаудан қайтқанша тойланатын мереке, маңызы оның өте зор. Бірінші кезекте халықтың дәулетін, дастарханның дархандығын, бірліктің берекесін білдіретін ырыс белгісі. Ауылдағы ақсақалдар, үлкендер сол қымыздан дәм татсақ деп шөліркеп отырады. Соны түсінген қымыздың иелері ауылдағы қарияларды, үлкен адамдарды жинап, қымыздың алғашқы дәмінен татқызады. Үлкен дастарқан жайып. Мақанша ауылының тұрғындары үшін мұндай дастархан табиғат аясында жайылды. Қымыздан дәм тата отырып, әжелеріміз сарқыраған судың сүйемелдеуімен әсем әндерін әуелетті. Бұдан соң бие байлап, саумал дайындау жоралғысы жасалды. Халқымыз өсе берсін, дәулетіміз көбейе берсін. Былтырда өткізгеміз, биыл екінші жыл. Біз осыны жылдан жылға бие байлауды, ат спортын дамыту, көкпар, қызғыу, аударыспақ деген сияқты теңге алу, қазақтың бұрынғы ұлттық салт-дәстүрін дамытуға осындай іс-шаралар істеп жатырмыз. Өзен жағасында басталған қымыз тойы түсаса ауылдық мәдениет үйінде жалғасты. Қымыз тақырыбына қатысты танымдық тәрбиелік мәні зор арнайы шаралар ұйымдастырылды. Жиналғандар ауылдағы әжелер ансамблі дайындаған концертті де тамашалады. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербаев, Ермек Иманғазы, Қазақстан ұлттық арнасы.